Баршаңызға сәлем, есімім Молдан Нұргелдіқызы. Мен балалар массажистімін. Бүгін балалар массаж кезінде қолданатын майлар туралы сөйлеспекшімін. Осы маймен үйдегі сұйық маймен тамақ жасап жатып сіздерге ойыма түсіп кетті. Осы майлар жайлы толығырақ ақпарат бере кетейінші деп. Сонымен бізде көбінесе мен өзім массажға барған кезде міндетті түрде айтамын, өзіңіздің балаңыздың денесіне жағатын аллергия бермейтін майыңызды дайындап қойыңыз деп. Мен көбінесе өзім апармаймын. Егер менің кабинетіме келетін болса, Джонсонс бебидікі бар, сұйық майдан тұрады, сосын қызыл май тұрады, таңдайды. Қысқасын айтқанда ата-аналар өзі таңдайды. Себебі мен баланың денесіне аллергия бермеуіне жауапкершілікті алмаймын сонда. Баланың қайсыған аллергия беретінін бермейтінін ата-ана шешеді. Сонымен сұйық майды көбінесе осы оңтүстік жақта, енді мен Алматы облысынан осы Түркістан облысы Арыс қаласына келін болып түстім. Бір жақта көп қолданылмайды, бір жақта қойдың сұйық май көп қолданылатын, енді балалар ауырғанда, туғанда, майлаған кезде. Бұл жақта сұйық май қайнатып, жаңағы 40-на дейін жуындырған сайын қолданылып отырады екен. Мен де қолдандым, енді бірақ өзім сұйық майдың бәрібір денедегі пораларды жауып тастайтынын білемін, сондықтан жиірек шомылдыруға кеңес беремін. Яғни массаждан кейін, массажда білесіздер, денесі қызады, сондықтан 2-3 сағаттан кейін немесе күндіз массаж алып кеттім, түнде үйіне барып, жаңағы жуындыратындай қыламын. Себебі 2 күнде, хотя бы 2 күнде бір жуындырып тұрыңыз деймін. Себебі мынау көп жинақталса, барлық май негізі денеге жинақталса, аллергия ретінде денеге бөртпелер шығуы мүмкін. Сонымен сұйық майдың қайнатылған күйі стерилизованный деп саналады. Яғни кейбір жаңағы ауру тудыратын заттар өліп кетеді. Сондықтан көбінесе қайнатылған күйін дайындап қояды ата-аналар. Болмаған жағдайда осылай сұйық күйінде ешқандай қайнатусыз қолдана береміз, бірақ бұның өзі де жаңағы ұзақ қолдануға болмайды. Енді құйрық май бұл қазақтарда көп өзіміз қолданатын май ғой, бірақ бұл баланың денесіне ауыр болады. Яғни аптасына 2 рет, сондай мысалы жаңа туылған балаларды массаж жасау кезінде немесе жуындырғаннан кейін аптасына 2 рет қана солай қолдануға болады. Сосын бір айта кететін, бұл іш шілдеңгенге жақсы көмектеседі. Құйрық майды сәл қыздырып аласыз, жылытып, қолыңызды ысқылап, қойдың майын алып, жаңағы ішіне жақсаңыз, жаңағы желді жақсы шығарады. Бұл тексерілген метод деп айтсам болады, себебі енді үлкен әпкем көріп отырса ренжімес. Кәдімгі босанғаннан кейін осылай іші қатты ауырған, іші қатты желден ауырады, прям бүрісіп жатып ауырып қалады ғой. Содан кейін қойдың майын алып, осылай жылытып, жаңағы жаққаннан кейін жарты сағаттан кейін енді іштік желі шығады, жаңағы ауырсыну қойған. Кейінірек баласында қатты жылаған кездерде енді бәрібір іші желдер балалар ауырады отырғанда. Осы қойдың майын жағып көретін болған, кәдімгідей іші босап, желденіп бала рахаттанатын білген енді. Соны қазақтар енді осыны дұрыс қолданғаны білген ғой. Сонда бұл шелденгенде, суық тигенде, жаңағы құлақ, мұрынның үстіне, арқаға, кеуде тұсына жағуға жақсы, бірақ массаж кезінде қолдануға кеңес бермейміз. Үшінші, Джонсонс бебидің масласы, бұның иісі өте жағымды, және денеде көп майлы қабат болып тұрып қалмайды. Мынада сондай болып тұрады ғой, май болып. Сосын бұл сұйық майдың бір жаман жері, жаңағы жаялыққа көп тисе, жаялықта дақ қалады, сосын иісі болады оның. Мынада ондай болмайды қалған майларда. Сосын Бебилан деген бар, оларда да із қалмайды. Джонсонс беби. Енді мен фармацевт болғандықтан көбінесе құрамына қараймын, құрамында не бар екен. Бұл жерде парафинум ликвидум деп, сосын дәрілердің, осындай майлардың құрамы көбінесе латынша жазылатындықтан көп адам түсіне бермейді, сондықтан сіздерге нақтырақ айтып кетейін. Парафинум ликвидум дегеніміз бұл жидкий жаңағы парафин, сұйық парафин, ол базилин, яғни кәдімгі қолданып жүрген базилин. Екіншісі изопропил пальмитат, изопропил спиртімен пальмитат қышқылының қосындысы, қысқасын айтқанда. Ол жаңағы баланың денесіне қатты бір несі жоқ, зияны жоқ, канцерогенді әсері анықталмаған деп айтып жатады. Парафинум ликвидум, жаңағы вазелин. Вазелинді қайдан алады?
Сіздер білесіздер, вазелинді көбінесе нефтің жаңағы соңғы өнімдерінен тазартуынан алған. Бұл балалардың жаңағы майларында, терісіне, шашқа арналған заттарында көп кездеседі, бірақ бұның жаңағы зияны жоқ. Бірақ білесіздер, парафин дегеніміз не, өзіміз қолданып жүрген кәдімгі свечаны еріткен кезде денеде кәдімгідей мына қолыңызға ертіп көрсеңіз бір қабат слой түседі ғой, сол сияқты слой түседі. Сондықтан бұл балаларға аллергия береді, бірақ сіз дозасымен қолданыңыз. Массаж кезінде ғана қолданыңыз, күнделіктіге жарамайды. Өйткені қабат жинап пораларды жауып тастайды да балаңызда аллергия беруі мүмкін. Бұны мен қолданамын, мен бұны жаман деп айтпаймын, өйткені екінші жаңағы парфюм, үшіншісі құрамындағы парфюмел иіспергіш, енді изопропил парметат бұл балаға зиянды нәрсе емес. Яғни бұл былайша айтқанда зиянды заттарға жатпайды, балаларға қолдануына рұқсат берілген. Сондықтан бұны дозамен ғана қолдану керек. Барлық зат негізі дозамен ғой. Мынаны да көп қолдансаңыз, денесіне ауыр болады, мынаны да көп қолдансаңыз, денесіне ауыр болады деген сияқты. Яғни терісін бітеп, демалуын тоқтатып, одан аллергия беріп кетуі мүмкін. Үшінші, қызылмай. Енді бұны ішке де қолданылады, білесіздер, сыртқа да қолданылады, көзге ғана тамызбайтын шығар. Жаңағы геморройдан бастап, асқазанда гастрит, мына аяқтағы бронхит, мұрын көтерілу бәріне қолдана береді ғой. Бұның құрамын оқып көрген адам бар ма? Оқып көрсеңіздер, комментарийға жаза кетіңіздер. Білесіздер, бұл құрамы травяной состав. Бұның қараңыз, ең бастысы вспомогательное вещество, яғни көмекші масло подсолнечное. Мына май сияқты подсолнечный. Өйткені мына бір мысалы жапырақтарды крапива, солодка корни, шиповник дегенде өздерін араластыра салу құрақ заттар ғой, енді былай айтсам, мысалы тамыры қолданып жатыр деген сияқты. Оны майлы түрге келтіру үшін мынандай подсолнечное масло вспомогательное вещество ретінде қолданылады. Сондықтан мынаны енді бала ішсе де болады, мысалы дренажный массаж жасайтын кезде бір-екі тамшыдан береді, 6 айдан асып кетсе жарты қасыққа дейін береді, сонда қақырықты жақсы шығарады деп айтамыз. Бірақ бұны да көп қолдануға болмайды. Бұл да әртүрлі заттардың қосындысы болғандықтан бұл да аллергия береді. Яғни массаж кезінде қолданыңыз, балаңыз ауырған кезде қолданыңыз, бірақ күнделікті жағып жүруге жарамайды. Үшіншісі, камфорный масло. Мен осы оңтүстікке келгелі камфорный маслоны ата-аналар көп қолданатын байқадым, бірақ бұл дұрыс емес. Бұның противопоказаниясында всегда тұрады детский возраст деп. Бірақ оның білесіздер, қыздыратын әсері бар, ауруды басатын әсері бар. Ревматизм, артрит деген сияқты ауруларда көбінесе қолданылады. Үлкендерге массаж жасау арқылы, ысқылау арқылы, онаны тіпті жылытып, батарея қойып, цистит кезінде жаңағы ватные дискілерге кәдімгі жылған күйді қойып, жаңағы цистит кезінде қоятын болса, бұл ауырсынуды басады, қыздырады, суықты алады. Бұны да көбінесе өкпе тұсына, арқасына, кеудесіне, солай мұрнына суықтап ауырған жерлерге камфорный маслоны жағып жатады, бірақ массажға қолдануға болмайды. Тағы да қайталап айтамын. Камфорный маслоны массажға қолдануға болмайды. Енді арасында болады, жылына бір 3-4 рет жарайды, балаңыз салқындағанда жақсаңыз болады, бірақ суық тиді екен деп күніге камфорный маслоны жақпай қойыңыз. Сосын вазелиновое масло. Вазелиновое масло мынадан айтмау құрамында вазелин, яғни жаңағы біздікі жидкий парафин, құрамында жидкий парафин, вазелин, оны балаларға қолдануға болады, ол жаңағы рұқсат етілген, және балалардың шашында жаңа қайзақ пайда болады ғой, сол кезде жұмсартқыш ретінде қолданылады, иісі жоқ бұның. Сосын бұның бір 2 флаконын мен 220 теңгеге алдым ғой, сонда 110 теңгеден ғой, ең арзаны осы шығар, ең арзаны осыны алады. Мен қолданамын, бірақ мен айтамын, вазелинді массаж кезінде ғана қолданыңыз, болды. Егер басы қайзақ, қасына білесіздер, қайзақ шығып кеткен кезде вазелин майын жақса болады, не болмаса детский крем жағып жатады, сол кездерге қолдануға болады деп. Енді биоланды менің қазір қолымда жоқ, бірақ қазір көрсетейін, осы клиентім қолданған. Бұл енді гипоаллергенный, бұл масланы аллергияға бейім балалар көбінесе қолданады. Оның өзі бір қымбат тұрады, енді 4-5 мың ба, нақты бағасын білмейді екен. Оны
көбінесе мына бронхиалды астмасы бар балалар қолданады. Өйткені кейбір майларды тигізсеңіз бітті, олардың жөтеліп бронхтары кәдімгідей воспаление беріп кетеді да. Сондықтан сондай балаға қолданылды. Сосын бізде барлық затты, мысалы токсикология сабағында айтатын барлық зат ол у, егер дозасынан асып кетсе дейді. Сіз мынаның біреуде мысалы жаман деп ешқайсысын айта алмайсыз. Себебі сіз нормасымен қолдансаңыз емдік әсерін береді. Егер сіз көп жиі қолдансаңыз, барлығы сіздің балаңыздың денсаулығына жаман әсер етуі мүмкін. Сондықтан анау айтты, мынау айтты демей, балаңыздың терісіне қолыңыздағы барымен массаж кезінде ғана, массаж 10 күнге созылады, жасап жүріңіз. Массаж кезінде жуындырыңыздар, аллергия беріп кетпес үшін. Аллергия берген болса финистил бересіздер, жасына қарай 30 капляға дейін, 10-15-20 капляға дейін әйтеуір бересіздер. Сосын финистилдің мазі да бар, оны жақсаңыз болады, жуындырып жіберсеңіз болады, тұзды сумен кейде шомылдырып жіберсеңіз болады аллергия бергеннен кейін. Кейбір мына сұйық майдың бір несі жинақталады ғой. Мысалы 4-5 күнге массажға келген кезде денесінде қызыл бөртпе пайда бола бастайды. Яғни мен айтамын, оны жуындырып жіберіңіз, себебі уже май денесінде накапливаться деп жиналып қалды, сондықтан сондай реакция беріп жатыр деп. Сонымен қойдың майын күнделіктіге жарамайды. Массажға жарайды, қайнатылғаны жарайды. Массажға жарайды, күнделіктіге жарамайды. Ауырғанда қойсаңыз болады, бұл да күнделіктіге жарамайды, тек массаж келісінде ішкізіп жіберсеңіз де болады. Камфорное масло балаларға болмайды, суық тигенде тек массажға емес, тек арқасына жағу. Вазелин майы тоже жаңағы массажға ғана болады, бұлай күнделікті жағуға болмайды. Енді күнделікті жағуға қандайлы болады? Жаңағы мен айтқан биолан несі бар ғой, майы, сол болады. Онаның қайнатылған түрі болады, сұйық майдың қайнатылған түрін 40-на дейін майласаңыз болды. Одан кейін күнделікті шомылдырмаймыз ғой, енді біз қазақтың салтында. Одан кейін жай ғана жуындырғаннан киіндіріп кете бересіз. Сосын массажды майсыз да жасауға болады. Кейбір балалар бар, мүлде барлық майға аллергия беріп жақпайды ешқайсысы. Ол кезде біз массажды қатты ысқылаусыз, өйткені ысқылаған кезде теріні ары бері сыдыртқан кезде ауырсынуы мүмкін. Сондықтан кішкене присыпка себебін кезегінде жеңіл қол жүрсін деген себеппен солай массаж жасауға тырысамыз. Ондай балалар болатын болса, оны майдың әр түрін алып қиналмай қойыңыз. Массаж кезінде де майды көп құюға болмайды, өйткені сіз бұлшық етті сезбей қаласыз. Жай жұқа қылып жағасыз да, бірінші қолға алып жағасыз, денесіне жағасыз, болды. Шылқылдатып, бүйтіп май құюға болмайды, өйткені бұлшық етті сезбей қаласыз. Сыртымен ғана жаңа массаж сипалап кете бересіз. Сол сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Егер ұнап жатса лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер, тағы да пайдалы ақпараттар шығаруға тырысамын.